сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар бір күні сондай ойыннан келсем біздің үйдің алдында үлкен жүк көлігі тұр бала емеспіз бе қызық көріп жетіп бардық сөйтсем біздің үйдің жандағы үйге біреу көшіп кеп жатыр екен жүк түсіріп көмектесіп болып жүрміз біраз бала ойсын ба жарты сағатта жүк көліктің астан кестеңін шығардық сөйтіп ойда жоқта үш жыл қаңырап бос тұрған көрші жаңа көршім пайда болды менің мамамның сол баяғы аңқылдаған ақ көмілі. еркекті інім деп қатынды келін деп тамаққа шақырып араласып кетті екі сөзінің бірі балам көршіңмен жақсы бол деген бар алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық деген мына жігіт енді менің інім болса мына келіншек келінім болады қазақтың бәрі бірі біріне бауыр балам келін ғой таза қазақ емес бірақ мына бала қазақтың баласы демек бұл келіншек менің келінім деп тоңқылыма жауап бергені бар өйткені танымайтын адамды інім деп неңіз бар деп томсырайғамын міне осылайша құдай бізге көрші берді құрсын көрші болғанда қандай бұлшық еттері бұлтиған мен шексіз сұлулықтың иесі болған жеңеше берді бұл менің сонау жетінші сыныпты бітіріп сегізге аяқ басқан кезім айттым ғой мамамның ақ көңілдігі бәрінен асып түсті екі үш күннің бірінде әлгі келіншекті шайға шақырып сүтті шәйді жетатын. тіпті мамам татардың қызы дегеніне татар кенін деп ат қойып та үлгерді сонан болар бұл келіншек біздің үйге үйреніп мамамның іші бауырына кіріп алды өзі осы тараздың қызымын дейтін ағамыз сонау орал жақтыкі. құдай қосса шараң бар екеуі де бір бір реттен ажырасып екінші бақ деп бірін бірі тапқандар екен ағамыздан біріншінің соңында бір ұл кеткен дейді келіншекте бала жоқ табысқандарына екі жылдың жүзі болыпты әрине мұның бәрін шәй үстінде татар келіннің аузынан естігенім онан басқасының бәрі жұмба. жұмбақ жұмбақ дейтінім сүйсінбеске амалың жоқ қос анары бұлтиған өте әдемі келіншек мына жындыға қайдан еріп жүргені дерсің жынды дейтінім ағамыздың бір беткей тентек екені көзге ұрып тұратын сосын бұл жеңгеміздей киім үлгісі де ерекше қазақша кейпін бұзбаған менің аулымнан ерекше киінетін айтпақшы қандай киім кеседе де құлпырып шыға келетін тіпті ештеңе кимей жалаңаш жүрсе де жарасатын сияқты тфәй тфәй бала болсам да осыны аңғардым ба әлде ерте есейдім бе білмеймін көз алмай соңынан ұрын қарап жүргенімде тоғыз бітіп он жетті бұл келіншек онан сайын сұлулана түсті жасы қаншада десеңіз ол бақандай он жасқа үлкен мен 15 бесте ол 25-те. нағыз құшағыңды қайнататын жаста міне мені осы ой басқалы қашан құдай ұрды ғой мені ұрғанда тас төбемнен қос қолдап ұрды өзімнен он жас үлкен келіншекке осылайша ғашық боп тындым тіпті қарама қарсы терезесінің жарығы сөнсе қызғанатынды шығардым онан әрі қияли өрбімек жарықты сөндіріп тастап ағамның құшағына лып берді ғой ол анық ұрым барып қарасам ба екен құрсын керек емес ағамыз көріп қалса ұрып өлтірер анау шойын жұдырықтан жесең аман қалуым да екі талай. сол жерде шыбын жаның көкке ұшып кетуі мүмкін бірақ бұл менің ойым ғана қыз құшағын көрмеген соң қызық маған құрмағыр сен қайғаймай жөніңе жат жөніңе қақ басына бір ұратын неме ағам білсе мойыныңды үзіп алады ұқтың ба сен бірақ бірақ жабулы пердеден сығалап тағыда қарадым анау қараңғы қапастың ішінде не болып жатыр екен Фибен деген қу тірлік шығар тым болмаса сүлбесі көрінсе ғой қысқасы сол ағамның орнына өзімді қойып ұйықтап кетіппін Таңға жайып түстер көрдім татар келінді тырдай жалаңаштап тағылып жатыр екенмін өзінде төрт тағандап қойыппын онан төңкерілген қос анары бар емес пе қолтығының астынан басымды тығып соны сорып жатырмын бірде оңынан бірде солынан ой бұй құрыды бәрі өйткені оянып кеттім шомылмасқа амалым жоқ эх күш қайратымның осындай былығы бар несін жасырайын есі дұрыс еркек атаулының бәрі басынан өткерді ғой мұны қазір ғой ол қыз көрседе, қызыл көрседе, міз бақпай тұратыны ол кезде енді осы қысқасы бүлініп бүлдіріп жүргенің жуынып болып қалғанымда мамамның даусы шықты әне кетті дейсің күнім жарығым құлыным өмірім құлағым үйреніп етім өліп кеткен сөздер ғой бұл өйткені күнне жүзрет қайталамаса шәй батпайды әу мамам қазір міне сүртініп алайын іше беріңіз әй суып қалады суыған шай-шай болама деген мамам әлдекіммен күбірлесе кетті Зып беріп жетіп келдім мәссаған татар келіні отыр аңдығаны мен сияқты осының соңғы кездері көз да басқаша көрініп жүр оның үстіне өткенде сақонтай қызым бар деп сұрағанын қайтерсің сонымен не ойы бар Апау асығыспын нан ауыз тисем жетер кешкеніңіздің жұмысынан қонақ келетін соған сакон маған көмектессе үйді бір астан кестенін шығарып тазаласам дейді мамам не десін түскі дейін бітірсең болды сабағынан кеш қалмасын деп сыртымнан сатып салды қызық екен өздері мен әлі барамын ба жоқ па менен сұрамай қалай ғана айтып отыр тап қазір қолым ауырып отыр десем бітті мамам мені өлсе де жібермейді бірақ қалайша бармаймын дей алмадым соңынан ере бердім Тәпшкесі тұрсылдаған жеңешем үйіне әкелді жүгіріп жүріп біра шаруасын тындырдық міне міне ойлағанымдай үйіме қарама қарсы бөлмесінде кейін кереует тұр Әх, талай тәтті түннің куәсі ғой бұл кереует түнде жарықты сөндірген соң біраз ойқастаған шығар мен оны бұрында білетімін өйткені мамамнан сұраған соң соңына еріп талай көмекке келгем тіпті есімде жоқ соңғы үш жылда отыз рет келсем керек қысқасы байдың бастықтары келеді екен мықты дайындық жасадық ал енді шәйің шала болды ғой шәй шейіт деген жеңешем ас бөлмеге ізіп берді онан жатын бөлмесіне жүгірді құдай ай көзім шықсын жұқа сылбыр халаттың ішінен әппақ киіп келді ол аздай келте халаттың ортанғы екі ақ түймесін іліпті қаласаң жоғарыдан қара мен мұндалап қоса тұр ол аз десең төменнен қара жырық неме жылғасы бар шет жағасы көрініп апақсандары жалтырап тұр бұл не сонда әдейі ме әлде болып болғаны осыма. ма басынан алын тастамайтын менің мамамның алдында мұнауын бір жүрген жезөкше ғой иә иә натури таза жезөкшенің киімі мен мұндай киімді шет ел киноларынан ғана көргем олда кеңес өкіметінің қабырғасы сөгіле бастағанда айтқандай мен оныншыны бітіретін жылы кеңес өкіметі құлап коммунистер өре қашты ғой қашпағаны биліктен айырылып бейшара күйге түсті сонан болар бір жылдары бай тұрған біздің созхоздың берекесі кеткен жыл бол сосын заман сол заман болса да адам өзгере бастаған кез бұл міне осындай алғау далғауға менің балалық шағым тұспа тұс келді бірақ енді біз демократиялық ел болмақпыз аузыңа не келеді айт ойыңа не келеді істе ешкім қой демейді өйткені демократия деген қате түсінік қалыптасты әй бірақ сол демократияңды қоя тұрып жеңешемнің шайын айтайыншы шәй құйған саусақтарын айтайыншы құрсын бес саусағының тырнағы бес түрлі біріншісі қызыл екіншісі сары үшіншісі жасыл ие сорлы басыммен мұндайды көріппін бе қой болмайды бұл мынауым тошыны жәлеп мұның қолынан шәй деген қандай жиіркенішті маған есім барда елімді табайын мамамнан қалған сүтті шаймен табан нанға май жағып жеп мектебіме ұстайын. бірақ мені татар жеңешем жібере қоймады отырсай сакон отыршы әңгіме айтайық дейді ойбай көтек әңгімесі нес мынаның екеуміз не әңгіме айтуымыз мүмкін отырайын енді сенімен өсек соғып мектепке кетуім керек жеңеше деп міңгірледім алайда ол мені жібермеді менің шәйімнен ішпесең ренжимін деп бүртиді өзінің болып болғаны осыма ма әлде еркелігіме білмедім шай біткенше басымды айналдырды сұрақтарды үсті үстіне үйіп төгіп соңында мынандай сөзімен шоштып тастады сако сен енді жігітсің ғой жасың он жетіге кеп қалды әне міне дегенше мектебіңді бітіресің сұрайын дегенің осы жасына кеп қызбен болып көрдің ба дейді ойбай деп аударлып түстім бірақ осы сөзі менің бетімді ашты жезөкше деген жеңешеме тығыла түстім тек ағамның көлеңкесінен қорқып шыдап жүрдім ал татар женешем соңыма түсіп алды осылайша арамызда ит пен мысық ойыны басталды соңында мамама ештеңе айтпаймын жігітше сөзім деген уәдемді алды сонымен қыз құшағына құлайтын күнім жақындай түсті шынымен де соңғы бес алты айда мені бір желіп басты оны өзімде осы келіншекте аңғарған тек хабарсыз боп бейғам жүрген мамам ғана сол баяғы құлыным күнім деп патар келіні көмек сұраса жүгірте салатын көрші келіншек әйел баласы ғой байдың қолы босамайды балам күнімен кейде түнімен жұмыста Қолымнан келген көмегіңді бер мына қаңырап тұрған үйдің осылар келіп сәні кірді ғой Көршім болғаны қандай жақсы деген сөздермен мені айдап салғанын өзі де аңғармады енді мамама үйреніп алған көршім онан сайын бұлдана түсті өйткені үйге келгенде басына орамалын тағып ұзын халатын киіп келсе үйіне барған соң шешіп лақтырып келде шолақ киіп шығатын оған мұрныма мөңкіп иіскеп үміттеніп жүргенмен, сорлы құлай түсіп қашан жетем саған дейтін ой басатын эх шіркін тартып барады ғой тартып төңкерілген қос анарын айтсайшы бүлкілдеген борбайын айтсайшы мнда эх бірақ күннің бір күнде осыншама сұлулықтың иесі болатыныма сенімім мол еді оған себеп жоқ емес басты себеп жеңешемнің қызық қызық сөздері болды. құрсын бұл не айтпайды дейсің маған қызбен болып көрдің ба дегеннен бастап тіпті бірнеше позаларды соның ішінде өз айтқан төрттаған позасын сөз қылды әрине мұның бәрі менің көз алдымнан өтпей қоймайды мұндай сөздерден соң шәйі шәй тамағы тамақ болмай бұтымды басып отыратымын. басқа амалым да жоқ қой сол кездерде айғыр болмаса да құлым құнаным тулап кететін мұны жеңешем біледі тіпті алай дүлей боп тұрма деп сұрайды күліп мазақ қылады мен сорлыда дәрмен жоқ ұяламын қайтейін бетім ашылмаған баламын енді ғана он жетіге аяқ бастым ғой қаланың да көк жалы емеспін ауылдан шықпаған сары ауыз балапамын. бірақ міне міне аз қалды сако шыдай түс деп өзімді ұстап жүргеніме жылдан асты ал балапанның басын ұстап жүргеніме екі үш жыл болды несін жасырайын сөйтіп жүргенде бұл жеңешем тағы да келді апау саконтай маған көмектесінші дейді апам не десін огородта отырған жерінен айқайға басты бара ғой балам жеңешеңе көмектес барып магнитофонды өшіріп кет дейді жүрегім дүрсілдеп қоя берді тапа тал түсте келіп тұр ағамыздың уаз мінгелі апталап кететіні бар сол уаздың бары жоғынан ол кісі қайда жүргенін білетінмін демек бүгін төртінші күн есік алдында уаз көрінбейді жеңешемнің шөлдеп жүргені анық сәті кеп тұрған шығар қорқпасақ қорқпа құлыныңды қорадан шығарда басын бос қой шаршағанша шапсын сосын жабуын шешіп лақтырда айылды босат деп соңынан ердім әдеттегідей үй ішінің тірлігі мына киім ілгішті мына қабырғаға қағып берші дейді ой осы да жұмыс болып па бұл қабырғаға өзіңді де қағармын әлі деп іштей сыбырладым ал енді жеңешем ойынды бастады үстелге шыққаным сол еді құшақтап алып құлап кетпеші сакош дейді үнім өшті тамағым құрғап жабысып қалды не дерімді білмей қатты састым құрсын жеңешем қапсыра түсті құлын ойғастап құтырып кетті мойыныңнан иіскеп иіскеп алайыншы осы тұрғаныңда дейді демін тартып ойбай өлдім қолы қайда жүр құрсын о жігіт болыпсың мынауың норма ғой дейді жұлқынып бердім сонан соң атып далаға шықтым да жөніме кеттім Соңыннан сыбырлап үлгірді. әй Ай, апам айтып қоймашы қалжың ғой дейді да маңыз дедім ақылдысың сен деп мақтап үлгірді. мен зымырап үйгі жеттім мама әлі сол ағырытта отыр Күйбен тіршіліп біткен бе таңнан кешке дейін қыбыр қыбыр көзін ала бере бір қырындап ішкезіп бердім байқамай қалды көрсе ят қой құлынның қайқайып кәдімгідей жұқа шортидан байқалып тұр жүгіріп терезеге үңілдім ол да қарап тұр сұқ саусағын аузына басты бұл енді ешкімге айтып қойма дегені басымды изеп уәдемді бердім сол сәтте кім ойлапты осы екі терезе екеуміздің қылмысымыздың талай куәсі болатынын балапанды басынан бір ұрып жата кеттім онан өз өзімді сөге бастадым «Чортсың сақа чортсың» деп қоямын өйткені тағыда бір мүмкіндікті жіберіп алдың тіпті басынан сипадыма неғылды өзі есіме түспей жатыр кіршам қисайып шатырым шай қалып қалды өзіме өзім, өзім ұрысып әлек боп жатқанымда шай іш құлыным деген мамамның даусы шықты демімді басып кеп отыра кеттім көп өтпей татар келіні көрінді мамам тағы шайға шақырды жаңа ғана ішкенем апа деп пипақтап кеп отыра қалды өзара әңгімелері басталды кәдімгідей ұзын халат ақ орамалмен келіпті көзбен тінту басталды жалаңаш жауырынға мініп ап бердім ақ тер көк тер шықты батырмын ғой өз үйімде батырмын мен оның үйіне барсам чортпын ғой -чорп. өз өзіме ашуым келді келесі де шансты жібермеймін жіберсем сако деген атым өшсін бас салып құлынымды қонжитамын дедім айтқандай осы келіншек келгелі сабағым жөніне қалды бесім үшке төртім екіге айналды Үмелген кластың қыздары қызықсыз боп бара жатты бар ойлағаным мына келіншектің борбайы ғана болды әдемі ше өзі сүйкімді қылықты бар ғой неге мен тупить етіп жүрмін осы балалығым ғой балалығым ойымды бөліп әдеттегідей мамамның сұрауы басталды балам осы аптада нағашы ағаңның жылы ғой бармасам ұят болар ертең жоқ арғы күні кетеміз үш төрт күнде келеміз аш қалсаң мына жеңешең айтарсың өзі қамынды жасай деді оппа міне ойында арамдық жоқ мамам қасқырға қой бақ деп тұр қайдан білсін қағынған келіні барын скоро қағынған ұлыңда болмақ азғана қалып тұрмама. мама иә мам барсаңыздар барып қайтыңыз бауырыңыз ғой төбе көрсетпегендеріңіз ұят болар деп қойып қалдым Аударлып түсіп мақтай жөнелді менің құлыным ғой ақылды өзі ақылды дейді Ой бұйы имам деймн да шымнен. тапқан екенсіз ақылды ұлды ақылды болса өстіп жүреме. өзінен оң жас үлкен келіншектің бұтын аңдып бірақ бұл менің балалығым еді осылайша арадан үш күн өткенде үйде жалғыз қалдым ағамыз совхоз басшылығын алып айналадағы фермаларға кетті енді маған женешеммен ойнақтап ойқастайтындай сәт туғандай еді қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мұн оқырман бар екен, 100 мұн оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мұн оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.